Bir sorakten jeng özünüz şun çağırdınız mı? Şakarımın hayratkirliği. Şakarımın kusum sözü degen olur. Jeken gibi Ayqapqa jazuwa, Qazaq gazetine jazuwa, sol gözdegi 20-nji asırdyň basyndagy alas kölös ahwaldyň barlygyn bayandawy, qaytbek kerek Qazaqtyň qaysy jan sawga jany galat degen meselelerdi kötürdi. Onun ise jeňe Alaş ordanın kazısı bolgandyk, özüňiz aýdyp durýarsyz. Qazy Nurmagambet degen alğaşky Alaşdyň äsker okuşkanda şäkärimniň eňirip söýlegi. Şundygyna girgende. Alaş çokdaşy boldy. Çokdaşy boldy. Oňa dagy öleňi bar. Sol gözde onu hatırlayabilsem Sararka Abay jurnalından okudum. Yeah. Ben Abay jurnalından o Tötü'den nege tüsürdüm. Su gözde gördüm. Sultan Mahmut Toray kırıp sol jerge bargan. Sol jerde bulaştığın repertaj jasagan. Sonda Şakarımın bul şahit söz yok. Osu kazının ölüm bizge nasip etsin degen sıñ aytadı. Ötkeni bul. Енді ең қызық жері мына Шәкәрімнің өлімге қатысты пайымы өте қызық. Тіпті ислам концепциясындағы белгілі бір ұғымдарға сыймайды. Тіпті бір монғол деген бір өлең бар, бір монғол дейді. Путқа табынған бір монғол бар. Ол ана путқа табын. Біз енді мысалы ислам ұғымында ең бір кәпірге жақын, кәпірден де өтіп кеткен ауыр адам болса, ол серік қатқан адам ғой. Құдайдағы серік қатқан. Ал енді пут дегеніңіз енді ол серік деп таниды. А мына Шәкәрім айтады. Ол путқа табына ма, тасқа табына ма, өз білсін, бірақ ең басты түптің түбінде оның ақ жүректігі мен ешкімге қиянат жасамай пейіл ғана Құдайдың алдында алып шығады деген ұғымды айтады. Сол өлеңнің негізгі ой жосыны солай, қысқасы. Сонда мына Шәкәрімнің жаңағы қазы болуы, ел ісіне араласуы өзіңіз айтып отырсыз, би болуы міне. Осы Шәкәрімнің қаншалықты міне әділдігі мәселесі. Әділдік мәселесі. Әділдік мәселесі, иә. Осы төңірегінде айтып берсеңіз. Енді Шәкәрімді өзі жалпы Абайдың алдын көрген шәкірттерінің басым көпшілігі тіпті көпшілігі деп айтуға да болады. Барлығы осы Алаштың қайраткерлері болды ғой. Тұрағұл бар, барлығы осы Шәкәрім, Тұрағұл қайғайсыз болсын Алаштың жырын жырлаған, Алашты қолдаған. Алаштың ертеңін ойлаған, Алашқа байланысты тың ой айтқан, Алашты дұрыс жолға сала білгендердің қатарынан болды ғой. Соның ішіндегі Шәкәрімнің көз ашықтығы, сыртқа шығып, сырт ел тануы, Қазақтың ертеңгі болашағының қалай-қалай жүретінін өзгелерден көшілгері білуі осының барлығы Шәкәрімді Алаштың қазы, биі ретінде қалай жалғастыру керек. Оның қалай болғанда қалай өтті, тіпті оның бағытының жазылуы, бағдарының жазылуы. Бағдардың түсінікті болуының өзі басқаға қарағанда Шәкәрім байқын болды ғой. Ол туралы ана өкініш деген мен бір мақала жаздым ғой. Шәкәрім айналасындағы адамдардың барлығын сол Алаштың маңайында жүрген көз ашық Абайдың ақын шәкірттері деген тұлғалардың барлығын жинап, Абай ауылында бір кигіз үйде әңгіме дүкен құрып отырып Шәкәрім. Алаш болғанда қалай болу керек? Алаштың алдыңғы болашағы қандай? Алаш мемлекет құрылған кезде оның бағыт-бағдары қалай болады деген сияқты әңгімені толғап айтып отырған кезде солардың ішінде бір сол ауылда ойына келген сұрақ дөп басып айта салатын бір адамдар болады ғой, ойланбай сұрақты айта салатын бір сондай бір адам болды. Дәл қазір аты есіме түспей тұр. Сол кісі бірден қажының сөзін бөліп, қажеке айтып болдыңыз ба деп сөйткен екен. Сонда Шәкәрім, иә айтып болдым дейді ғой. Сонда жаңағы жігіт кісі тұрып айтады. Айтып болсаңыз, айтып отырған дүниеңіздің бәрі рас қой. Алаштың ертеңі, болашағы, бағыт-бағдары оған айтар ешқандай сөзім жоқ. Бірақ дүние ғана айтайын деп тұрмын. Абай сабалған кезде сіз неше жасты едіңіз, мен неше жасты едім деп сұрап қойды. Сол кезде Шәкәрім дейді. Малдас құрып, өзгелерден алды, өзгелерден отырғандардан сәл ілгері отыр еді дейді. Малдасын құрып. Ана сұрақты қойған кезде тұқырып, анау өз сақал ұзын кісі ғой. Басы екі тізесіне жақындап, өте қатты туыр, иығы салбырап, басы төмен түсіп, өте жаман күйге түсіп кетті дейді. Ана сұрақ қойды. Бүкіл үйде отырғандардың бәрі тым-тырс отырып қалды. Сол кезде бұларды құтқарушы Көкбай болды дейді. Бұлай отыра бергеніңіз болмас, тұрайық деп орнынан тұрып кетті дейді. Сонда бір ауыз сөзден сөзді қуу Шәкәрім. Абай сабалғанда біз неше жастасыз, сіз неше жастасыз, мен неше жасты едім деп сұрақ қойды дейді. Сонда ана Шәкәрімнің ішіндегі өкініші сол жүреді екен ғой. Елдің алдындағы абыройға бөлінген,
ел алдындағы құрметті адамға біз қамшы тигіздік деп ішінен Шәкәрімнің жаңағы ар ұяты қинап жүреді. Содан Көкбай елдің бәрін тұрғызып атқа мініп кетіп бара жатқанда өзгелерден бұрынырақ алдыға түсіп кетіп бара жатады. Шәкәрім бе? Көкбай. Көкбай. Елден бұрынырақ алдыда кетіп бара жатқанын көрген арттағылар Көкбай атқа тігіп отырушы еді. Мына кетіп бара жатқан екі қыз салбырап мүлде өте көңіл күйі түсіп бара жатқанын отырсыз ғой. Барып біліңдерші ана сорын жылап бара жатқан жоқ па екен деп айтты. Содан кейін маңайдағы бір екеу Көкбайды қуып жетіп барса, Көкбай шынында да кеудесі жасқа төгіп тұр. Кеудесін жас шығып жылап бара жатыр екен дейді. Бекен ағаның ұлдар мекеніне, ұлдар мекен деген кітабында осы туралы тоқталып жазады. Сонда Шәкәрімнің де Көкбайдың да кеудесінде Абайдың ел құрметіне бөлінген Абайға қамшы тигіздік, Абайдың абыройын сақтай алмадық деген ар ұяты жандарын қинап жүреді екен ғой. Сонда анау көз жаспенен сол кезде шықты деп айтатын жері бар. Анау да сол ана жерден сүрінетінін, оған ауыр тиетінін біліп қойып отыр ғой. Біліп қойып отыр. Саналтыр. Иә, анау соншалықты ел арылдында және қайтатынын айтасам, қайтатын жерде қайта салатын адам болғанмен, оның да көкірегінде бір сәуле болып тұр ғой. Сол сұрақты қоя алып тұр. Жаңа сіздің сұрағыңызға, жаңа Толстойға хаттың жауабының бір нұсқасы. Ана ішінде жүреді екен Шәкәрім қанша жерде мысалы алашқа би болып алашқа қылайтып отырғаныңызбен Абайды қорғай алдыңыз ба деген сұрақ қойды. Бұл жерде Шәкәрімнің жігіт болып есейіп қалған шағы ол. Көкбайдың да сол жерде болуы, бірақ сол жерде Абайды қорғай алмауы, екеуінің де ішінде ардың ұяты болып жандарын қинап жүрген екен. Сол мұқыр болсын да сабыламай ма бұл? Иә, мұқыр болсын. Сол кезде бұлар қасында болған ба? Кімнің Әрхамның естелігінде Көкбай болған деп жазады, бірақ Шәкәрім туралы Шәкәрімнің аты аталмайды ол жерде. Көкбай болған, содан кейін көрші үйге апарып Абайды құтқарып алып барады. Бұл кигіз үйдің ішінде сабалады деп көрсетеді ғой ана кейін олардан нелерде. Жоқ, кигіз үйдің ішінде емес, бұл кигіз үйдің көлеңкесінде отырады дейді. Абайдың айналасына жиналған адамдармен ішке кіруге кигіз үйдің көлеңкесінде отырады дейді. Сол кезде Оразбайдың адамдары келіп осылай сабады деп жазатыны бар. Бастысы анау үстіне құлай кетіп Абайды алып қалады ғой. Десе де қол көтеру, қамшы көтерудің өзі ар ұятқа үлкен сын. Енді солай болады деген ой ешкімде болмаған болса керек, бірақ десе де Абайға қол көтерту дәрежеге шейін жеткіздік деп іште жүретін ардың. Жоқ, бұл бір жағынан бұл бір нәрсе, екінші жағынан бұлар ұзақ ойлайтын адам ғой. Бәрібір де қалай болғанда да қазақтың рухани тарихында Абайға қамшы тидіру дегеннің өзі тарихқа үлкен ұрпақтың алдында ұлы. Ұрпақтың алдында. Жанын шыжғыратын азап қой, жанын шыжғыратын азап. Енді біз біреу де біреу болмаса да күндердің күні біреу өтсе, сен Абайды сабаған баласы емессің бе десек, осы жерде желің шығады ғой, отырасыз ғой. Қалай болғанда енді ұлттың рухани Гиппократын ұру деген енді мен құлагерлік айтпай ақ қояйын, бірақ мынау деген енді қазақтың тарихында ұлы бір Шәкәрімнің саятқараға кетіп қалуы, тіпті елде анау енді қудала өз алдында ұсақ түйек қудалау, сұрақ жауап, анау кімнің Қаймұхамедхановтың әкесі Сейтмұхамедтің үйіне келіп сол үйдегі алаштың арыстарымен кездесіп содан көшеге шығып қалаға шығып кетіп қайтадан қайтып келгенде ана фотоға түсуі Шәкәрімнің. Ана фото сол кімнің Қаймұхамедхановтың әкесі Сейтмұхамедтің үйінде отырып түскен сурет екен. Содан неге қалаға шығып кетеді де сол жерден ұсталып қайта келмейді ғой. Сонда соңғы рет сол фотоның сақталып қалуы. Сонда әлгі елден саяқ жүруінің басты себебі осы ма деп ойлаймын. Сосын кейін ана алашқа би болғанда да, алаш қайраткер болғанда да ол жайдан жай әшейін былай келіп мен ақылдымын, мен бәрін біліп тұрмын дегенге саймайтын дүние. Бұл жерде ұлттың ертеңі, ұлттың ұяты, ұлттың иманы, елдің ертеңі жатқан дүние болғандықтан Шәкәрім осы дізгінді ұстап, бірақ оны қолдайтын, соны жетектеп алып кететін адамдардың санаулы болып қалуы да Шәкәрімге бір қиянат әкелді ма деп ойлаймын. Енді ұғат деген адамдардың өздері Шәкәрімді қайта қайта қудалай бастады. Әлиханның жағдайы анандай болды. Сондықтан да ешкімге қиянатым, ешкімге нем түспесін деді ме. Саятқораға кетіп қалғандағы шіркін Саятқорада жазған еңбектерінің біразы біздің қолымызға түскені мүмкін басқаша болар ма еді деген ой бар.
50 bir жыл жинаған қазынамды оңашада салам, қортам ойға салып дейді ғой. Енді бұл таза, таза творчестволық жолға түскендігін және анығын қарай ешкімнен кеткенім жоқ малын алып. 50 бір жыл жинаған қазынамды оңашада қортам ойға салып дейді ғой. Мынау Шәкәрім мен Әлиханның бөлекендігінен хабарыңыз бар шығар. Білем, иә, иә. Иә, иә, иә. Жалпы осы бар ма бір кәрі құлақтан жеткен кәрі естелік бар ма мынау? Енді олай болса, біз Әлекеңмен Құнанбайдың ауылының құдандалы адамдар екендігін түсінеміз, иә, солай ма? Иә, иә, иә. Мына кісі Төлеубекеден, ана кісі Бегімханнан туып отыр. Не айталар едіңіз осыға? Енді Шәкәрім мен кімнің арасындағы бөлі болғаннан кейін бұлардың арасындағы қарым қатынас болды ма? Болса, бұл бәрібір де оны Құнанбай ауылына Әлекеңнің баруы мүмкін ба? Құнанбай ауылына Әлекеңнің баруы мүмкін деп ойлаймын. Бірақ мен Тұрағұлдың естелігінен де, Ахаттың естелігінен де, Әрхамның естелігінде Әлихан Абай ауылына келіп, ана кіммен, Кәкітаймен жолығатыны бар ғой. Кәкітаймен жолығып, Абай өлеңдерін алатыны бар, әрине бар, иә. Ал бірақ Шәкәріммен жолығу заман айтқызбады. Заман айтқызбағаннан кейін естеліктерге денбей қалды ма деп ойлаймын. Әйтпесе ол Шәкәрім екеуі бөлі, екеуі де оқыған көз ашық адамдар, тақырыптары бір, екеуі кездеспеді деген ақылға сыймайтын дүние. Сондықтан да бұл туралы алдағы Шәкәрімге де Әлиханға да ден қойып зерттеп жүргендердің еңбектерінің бір сүбелі бір несі болатын шығар деп ойлаймын. Енді қазір Әлиханды кім жақсы зерттеп жүр ғой анау? Сұлтанхан. Сұлтанхан. Әлихан туралы көп тың деректер бар. Әлиханның анау Абай өлеңдеріне 1905 жылы жарияламақшы болып өзі Тұзқалада қамалатыны, одан кейін 1909 жылы Кәкітай мен Тұрағұлға беруі, енді ол Кәкітай мен Тұрағұлға ана өлеңдерді жинақтап беріп, олардың қолына сол өлеңдерді алып, тіпті сол өлеңдердің бәрін жинақтап ана Мүрсейітке жазғызып, соны кітап ретінде басып жинақтаудың басқасында Әлихан жүргеннен кейін, яғни Әлиханның Абай шығармашылығына да, тіпті Абай еліне де Шәкәріммен де байланысы болуы нақты ол. Бірақ енді біздің айтып отырмын, негізі зерттеу мәселесіне келген кезде кезең-кезеңге бөліп зерттеу. Сол өз дәуірінің қандай қиянаты болды, алашты айтқызбау, зиялы қауымның нақты ойын жеткізбеу, оны тіпті естеліктер жазуға қорқу деген сияқты мәселе біздің қазіргі бір ойды ашық айтуға өзінің кеселін тигізіп жатыр. Өйткені нақты жазылып қалмаған дерек болғаннан кейін анау айтты мынау айттығы салуға келмейді, өйткені тарихты қателестіруге болмайды. Ал болашақта қазіргі міне алаш деп жатырмыз, ел деп жатырмыз, ашық айту мәселесіне келген кезде сондай дүниелер әзірге көзі тірі адамдар бар қазір. Бекен Исабаевтың алдын көрген адамдар бар қазір ауылда. Анау Арғынбек Ахметжанов деген отыр Абайдың кімді Шәкәрімнің өлеңдерін зерттеуші. Шәкәрім кімді Қабышкерім құлыпты көрді. Ахат Шәкәрімұлын көргендер қазір бар. Қабышкерім құлып деген кім болды? Ашылап айтыңызшы. Қабышкерім құлып деген бұл Абай ауданының сол замандағы көз ашық адамы, негізі бұл өзі Шәкәрімге туыс болып келеді. Шәкәрімге туыс болып келеді. Шәкәрімді ана құрғылық қатыстайтын кезде Қабыш жас бала еді дейді, 9-12 жастағы бала еді. Сол Қабышты ертіп барып, құрғылыққа жатқан жерін көрсетіп, Ахат Құдайберді. Ахат емес, кім көрсетеді? Қабыш келін құлыпты көрсетіп, Қабыш келін құрып Ахатқа көрсетеді. Енді Ахат онсыз да біледі ғой, Ахат ол әкесіне барып жүрді, тамақ апарып беріп жүрді. Сонда ана Қабыш Керімқұлыптың бір жас баласы қайтыс болады да, сол баланы сол жерге жерлейтіні бар. Кейін Шәкәрімді таба алмай қалуымыз мүмкін, қасында зират болсын деп. Енді ол замана кезінде тастап жүреді екен ғой, өзгеріп тастап жүреді екен. Сол мүжіліп кеткен кезде табылмай қалуы мүмкін деп, қасында сол кімдердің өздерінің туыстарының балаларын жерлеген екен дейді. Сонда Қабыш Керімқұлыптың еңбегі өте зор, ол Шәкәрімнің еңбектерін жинауда да жалпы өзі туысқандық қатынасы бар адам. Мен қазір нақты кімнен тараған ойыма түспей тұр, ұмытып тұрмын қазір, сондықтан да қателесіп айтпай ақ қояйын, бірақ негізі туысқандық байланысы бар, қатысы бар. Музейге көптеген еңбектерді, қолжазбаларды жинауда, Шәкәрім шығармаларын жинауда, Ахатпенен кездесу, Шәкәрім айналасындағы адамдармен тығыз байланыста болу Қабыш Керімқұлыптың еңбегі зор жерде. Бұл кісі қазір бар ма? Қазір жоқ бұл кісі. Камино Розалин. Камино Розалин. Камино Розалин менен бұл кісілер жаңағы замандас болды, білді бұл кісілер. Қабышкерім ұлт туралы көптеген. Тіпті Төкен ағалардың өздері осы Қабышкерім құрыпты көрді.
Kaymağanı, kaymağalar men baylanıştı boldu. Sonday sonday köz aşık kişilerdi kördü. Endi kazır Şakarımnıñ anderin biletin kimdi de biz asa dürüst tanıy almay qaldıq. O kezde jas bala bolduk qoy Şakarabek. Aytpese bu kişiler közlerin kördü. Sol kezde audiolar bolıp mına kazırgı jağday bolatın bolsa biraz dünyanı alıp qalıp jazıp aluğa boluşu edi. Jön aytılmay qalğan dünyalar o kezde boldı qoy. Al endi sol kişilerdin közün körgendir kazır sanaq otur. Kim sanaq otur sana Şakarabek kızı. Qızı, qızı. Енді Шәкірге кім келіп кім кеткен сол білет. Шәкір мәндерін келден байға қалай үйреткен сол білет. Ол сізде бір жасқа келіп қалды. Шәкірде осы санадан басқа қыз бар ма тағы? Санадан басқа жоқ. Жалғыз бала ма? Жалғыз бала, сосын кейін кім анау ол туысқанына болып келеді ғой. Бақыт шағатай балар. Анау арай деген қыздар әне айтып жүр ғой. Білмейді кім? Сол туыстары бар бұл Шәкірдің. Шәкірдің туыстары бар. Арай деген қыз Шәкірдің әндерін орындап жүр. Жақсы орындайды. Осыларды бір іздеп бір нәтижесін білетін бір тың дүниелерді алып қалуға болады. Ана айтқаным жақсы білуші еді Ахметбекова деген журналист болды. Шәкәрімнің келіні менен көп сұхбаттасып біраз дүниелерді білдім деп отырушы еді. Бірақ біз ана дүниенің соңында жүреміз де қолымыз көп тие бермейді, бірсанда жүреміз, бірсанда жүреміз, сондай бір сүбелі сұхбаттардың соңына шейін отыруға мүмкіндіктеріміз болмай жатады. Енді Арғынбек Ахметжанов отыр қазір. Абайдың кімнің Шәкәрімнің 8 өлеңінің нотасы менен Ертіс өңіріне берген. Шығу тарихын нотасы менен Ертіс өңіріне берген ол газеттің қиындысы менде бар еді. Қазір бар менде оның сол өлеңдерді қалай-қалай шыққаны, анау Ғафизбен салыстырып жазғаны, өлең нотасының ән нотасының ерекшеліктері сол туралы бір зерттеп жазған шығармалар бар. Семей таңы кезінде Шәкәрім алға шақталғанда кәдімгі серия-серия қып мақалалар беріп Шәкәрімнің еңбектерін талдап оны алғашқы зерттеушілерге тоқтап, қалай жеткеніне шейін анықтап шыған көптеген дүниелер бар еді. Одан кейін Қара Сартыппенен Евгений Букетовтың сұхбаты бар. Сол сұхбатта Қара Сартыптың өзі де тіпті кейінгі Шәкәрімнің өлеңдерін, бір-екі өлеңін жариялап жіберуі, анау 55-ші жылы жартылай аяқталған кезде берген өзінің ойы сұхбаты туралы Қара Сартыптың айтатыны да бар. Сонда анау қалай не істеген туралы Қара Сартып өз бәрін ашық жақсы айтып береді. Бірақ сол сұхбаттың желісімен біраз кісілерден әлі де Шәкәрімнің айтылмай қалған қырларын анықтап табуға болады деп ойлаймын. Осы Қара Сартыптың қаншалықты рас, көз ұйықтасам түсімнен Шәкәрім шықпайды. Иә. Әлде мазамдалды сондықтан осы. Бұл қаншалықты рас? Өзінің сұхбатында соны айтады. Иә. Ол қалай дегенмен де Шәкәрімнің енді Шәкәрімге мен ешқандай қиянатым жоқ деп өзі айтты. Анау шемодан жинап теріп қол болып кетпесін деп өзіммен бірге алып кеткем. Бірақ Шәкәрімге мен ешқандай нем болмады. Бірақ ұйықтасам түсімнен былай жүрсем ойымнан еш кетпейді деп айтады. Сұхбаты бар өзі. А негізінде анау сол сұхбатта деймін, біз осы уақытқа дейін бір версия болды ғой, Шәкәрім қашады, бұлар мылтық атып неше рет не береді, белгі береді, бірақ Шәкәрім құлақ аспайды, сосын бір атып тастадық деген бір версия болды. Ал бірақ кейін қарасақ, сол Қара Сартыпта болу керек, Шәкәрім өзі келеді екен ғой, мен ешқандай жауды емеспін, жауды емеспін, мен ана балаларын шығарып салуға, зияттарды шығарып салмақшы болды. Өзі бір сал бұрынғы аңға шыққан адам екен ғой, ол кезде ондай ешқандай қатысым жоқ деп келе жатады, сол кезде атады екен ғой. Бұл аңға да шықпаған. Таңға жуық уақытта ана кім келіп айтады ғой, бердеш, біз енді осындай уақытта аттанамыз, таңға жуық уақытта бізге қай жол жақын екенін айтты дегенде Шәкәрім қай жол жақын екенін айтып түсіндіріп, қалай қалай жүру керек екенін. Сосын кейін баласымен қоштаспақ болып, таңғы сол күн шығып келе жатқан уақытта тұрар қатына мініп ап, жетім мылтығын алып ап, сол балалар баласын жаңа зияттпенен зият бердестер кетіп бара жатып салды, соларменен қоштаспақ болып шығып келе жатқанда шақпақтастың несінде аңдып отырған кімнің адамдары тоқта деп бұйрық берген. Сонда Шәкәрім қолын көтеріп, мен жауды емеспін, мен қашып бара жатқан жоқпын деп, мені атпаңдар деп белгі беріп қолын көтере бергенде аналар атады деп ойлаған болу керек дейді. Бірінен кейін бірін үш бірдей оқты қатар атып жіберді дейді. Атқа тиеді екен. Иә, атқа тиеді, өзіне тиеді. Содан кейін атып жібергеннен кейін барып бұлар Шәкәрімді Кигізге орап ауылын алып келеді ғой. Ауылын алып келгенде сонда ауылдың, бүкіл ауылдың адамдары ертең басымызға бәле болады деп Шәкәрімнің сүйеуін алмай қояды. Алмай қояды екен. Содан кейін арбаға сол оралған Кигізбен қоса қайтадан өзінің жаңа саят қорасына келіп, суы кеуіп қалған құрғылыққа келіп, сол бүк түскен қалып, тігінен тістей салғанда бүк түскен отырған қалып отырады.
Кейиннен сол жана Қабыш керім клубу аркылы сол сүйөктү тапты. Акат көрсөтүп кетет ғой. Пәлен па жылдан кейін алды. 53 жылдар кеп, 60 жылдар қазды ма? 31 жылдан кейін қазы болады. 62 жылы қазы болғанда сол қасында кім болады? Қабыш керім клуб болады. Акат болады. Акат екеуі сосын бір әйел болды дейді. Ол әйелді кейіннен сол әйел мен едім деп шыққан бір сұхбатты оқыдым, бірақ аса сенімділеген жоқпын. Менің магазинімнен ана ақтығын алып еді дейді. Бәленбай метр ақтығын ба? Иә, ақтығын алып чемоданға салып, сонда ана ақат әр бір сүйегін өлшеп отырып, чемоданға салып әкеп, абайдың қасына әкеп жерледі дейді. Сол кезде қалып қатты егіліп жылады дейді. Иә, керек кәдімгідей енді дүниеден озғандай 30 жылдан кейін жаназасына қатысқандар керемет егіліп жылады. Өзінің сұхбатында айтты. Мынау Шәкәрімнің тағы бір қыры, енді бұлар ерекше адамдар ғой, сол ерекшелігінің бірі ол сөз өзінің өлеңінде де баяндайды ғой. Иә. 15 жасында қайтып өткізген, 20-дағы қайтып өткізген бәрін баяндап. Сонда мынау бір балалық бір қылығында, сол өлеңде бір малдың шегін тарту арқылы үйге телефон. Иә. жүргізгендігін айтады. Бұл өте бір қызық нәрсе, тіпті енді бұның технократ екендігін аңғаруымызға болады Шәкәрімнің. Сосын Шәкәрімнің тағы да бір біз естіген естеліктеріндегі кереметі аса мерген болғандығы. Иә. Керемет мерген болған себебі бұл Абай ауылына енді небір керемет адамдар келді ғой. Жер аударып жүрген демократтар, сосын солардан жаңағы скрипка тартуды болсын, көбісінен Абай ауылында сол адамдардан үйренді ғой, сондай бір мергеннен үйренді деген бір естелік естігені бірінші қаншалықты рас екендігін білмеймін. Сосын енді Шәкәрімнің шешесінің аса ісмер адам болғандығын, Төлеу екенің, содан шыққан өзі Шәкәрім көбінде сол шешеме тарттым дейді екен ғой. Сол өз киімін өзі пішіп киетіндігі, сосын аса сәнді киінетіндігі жайлы айтылады. Осы хақында айтып берсеңіз. Ахат Құдайбердиевтің естелігінде бұл туралы айтады. Әкесінің соншалықты аса сәнді киінетіні, жарасымды киінетіні, үстіндегі киіміне шейін осы кәдімгі бойына қондыра кетіп тігіп алатыны, тіпті сағаттардың өзін түр-түрлі қып жөндейтіні, елдегі бұзылып қалған сағат, енді ол кезде елдің бәрі сағат тақпайды ғой, бірақ десе де бұзылып қалған сондай сағаттар болса, оны кәдімгідей керемет қып жөндейтіні. Сосын кейін аңшылығы, енді ол аңшылық жастайынан енді қазақтың өзінің бір сәулеті аңшылық қой. Сол Абаймен бірге шығып жүрсе де бұл қалай болса да аңшылықты жай ғана шығып аңатуды деп қана ұқпай, соның бүкіл тәмсілдерін меңгеріп алуы, мергендігі, оны қалай ату керек, ол қалай жаңағы салбұрынның не екенін түсінуінің өзі, бұл өзі сұмдық дүние. Абай Шәкәрімнің аңшылығының өзі бөлек дүние ғой. Анау шығармашылығымен салыстыра отырып, Шәкәрімнің аңшылығын өзін бөлек зерттеуге болады. Сонда анау киім үлгісін, телефон тарту, технологияны меңгеру, бұл деген керемет дүние ғой. Енді ол қазақ даласында бұрын соңды болмаған ерекшелік. Сол ерекшелік меңгеру алуының өзі Шәкәрімнің көктен құйылып түскендігі ғой. Тек қана ақын ғана болып қана емес, аудармашы, ақын, философ, шығармашылық жағынан ғана емес, бүкіл болмысының өзі ерекше болып көктен құйылып түскендігінің бір себебі, бір дәлел осы. Кез келген дүниені істесе кәдімгідей осы төрт құбылас сай ғып жасайтын адам болғандығы шығармасынан да көрініп тұр. Өзі болмысынан Ахат кәдімгідей әкесінің шығармасын, оның жазған дүниесін, істеген тамағын ішін аңаулап әкеп өз тамағын өзі жасап ішу, мысалы киімін бәрін. Сонда ол кісіге бұл дүниеде ешқандай ештеме керек жоқ болып тұр ғой, бәрін өзі істейтін болып тұр, ешкімге тәуелді емес, адамға тәуелді емес. Соншалықты өнерді, соншалықты шеберлікті, соншалықты терең ойды, соншалықты адам танудың барлығын бір Шәкәрімнің өзіне жинап теріп берудің өзі ол жаратылыстың құбылысы. Егер осы сондай бір мақал оқығам, Шәкәрім басқа формацияда, мысалы Америка секілді елде өмір сүретін болса, басқа қоғамда өмір сүретін болса, ол Стив Джобс секілді болатындығына мен дауым жоқ еді деп, сол жаңағы Шәкәрімнің алғашқы мына шекпен тартылған сым ретінде сол телефонға соншалықты сонысын бір салыстырған мақаланы оқығам. Сөз жоқ, Шәкәрім
bir şakırım tağdırı en bir alağay bulağay Kazak'tan bir ruhani kulminasyağa tüskün kezi o. Kuldırauğa bir ketken şağına tüsüp kaldı. Sonda şaqta oturup anaңдай дүниелердің барлығын өзінің болмысын ашып, өзін-өзі танып, Шәкәрнің өзінің ана мұсылмандық шартында айтады ғой. Құдай таним десең, алдымен өзіңді таны. Е, өзіңді тану арқылы сен бүкіл жаратылысты, бүкіл әлемді танисың дейді. Ең бірінші сен өзіңді таны. Яғни Шәкәрім ол өзін-өзі танып тұрған адам. Өзін-өзі біліп, өзін танып, өзінің болмысын ашып, адам қандай болу керек? Адам ынсабы қандай болу керек? Талабы қандай болу керек деген мәселенің барлығын өзінің бойынан өткізіп тұрған адам болып тұр ғой Шәкәрім сол. Енді ең соңғы сұрағым мына Құнанбайға қатысты үлкен дерек жеткізген адамда Шәкәрім екен білесіз. Шәкәрім мен білсем, Құнанбайдың 27 Құнанбай қайтыс болғанда Шәкәрім естер жігіт болып қалған. 27 жасында ма тәтем қайтыс болды деп айтады. 85 жыл. Иә, сонда кім Құнанбай енді анау әмірді білесіз. Иә, сол өлгеннен кейін оған кімнің төлеу екенін қаншалықты наз қылғанын білесіз. Иә, иә. Оның арасында үлкен өкпе бар өзіңіз білесіз. Иә. Сондықтан Шәкәрім мүмкін Құнанбайдың өзі іштей соған қамығуы ма, қасірет шегуі ма біз білмейміз, бірақ Шәкәрімді айрықша жақсы көргендігін. Айрықша жақсы көргендігін білесіз. Сол тәтем деп тәтесіне байланысты біршама деректерді жеткізгенін білесіз. Осы Құнанбай мен Шәкәрімнің арасындағы немересі ғой енді. Немересі. Қарым қатынасы. Енді Шәкәрімнің өзі әкесінен жас қалады ғой енді. 6-7 жасында қалады. Ол 6-7 жасында бірден ол Абайдың тәрбиесіне емес, алдымен Құнанбайдың тәрбиесіне түседі ғой. Құнанбайдың тәрбиесіне түскеннен кейінгі Құнанбайдың ықпалы оған жасаған. Шәкәрім менен Құнанбайдың арасындағы байланыс өзі бір ерекшелік, болмыс, нақты жол, әкелік мейірім, туысқандық байланыс осының барлығына Шәкәрімнің ерекше көз жеткендігінен Құнанбайды танып кәдімгідей. Шәкәрім шығармасында жаңағыда қайталап айтайын, мұсылмандық шартында айтады ғой, адам таны дейді. Адам тану мәселесіне келгенде Шәкәрімнің ең бірінші көзін ашып, дүниеге көзін ашудың алғы жолын жасаған осы Құнанбай болғандықтан Құнанбайды ерекше бағалауы, құрметтеуі. Құнанбай тіпті дүниеден озып бара жатқанда Абайға аманат қылып тастап кетеді ғой. Аманат қылып айтады ғой, басқаға қарағанда мынау Шәкәрімді оқытып тәрбиелеу ары қарай сенің жұмысың аманат деп кетеді. Сондай аманат жасап кеткеннен кейін де Шәкәрімнің Құнанбайды ерекше жақсы көруі, Құнанбайға көңіл бөлуі, Құнанбайдың бүкіл өзгеден бөлек ерекшеліктерін атап айтуы, осының барлығы перзенттік. Енді ол жас кезінен тәрбиесінде қалған өз алдында бөлек, енді ол атасы ғой. Атасы болғаннан кейін де бір перзенттік сүйіспеншілік деп ойлаймын. Шәкәрім менен Құнанбайдың арасындағы перзенттік сүйіспеншілік. Енді осы тылсымырақ бір сұрақ, мені де жаным жегідей жайды, сізді қаншалық деңгейде бұл сұрақ кеудеңізде жүргендігін білмеймін, бірақ не десеңіз де Шәкәрімнің әулеті бұл Құнанбайдың әулеті. Иә. Ал енді Құнанбайдың әулетіне қатысты сіз білесіз, мынау Кеңгірбай ма? Иә. Кімнің зереге бата бермеуі, Құнанбайға бата бермеуі мәселесі бар. Бұл өте бір жойқын текс. Жойқын текс. Текс осыны қалай ашалай айтқан боласыз? Жалпы менің өз жеке түсінігімде Абайдың кейде көрген құқайының бәрі кейде батаға байланысты да болмады, екінші Құнанбайдың да қиянаты болды ма екен деп ойлаймын. Маған енді кейде Құнанбайдың да жасағанын Жігітекке тізесін батырып жіберген жерлері бар ғой. Абай маған іштей кейде енді мынау физиканың заңына қарайтын болсақ, ол көбінде жаңағы өш алу мәселесінде болсын, біреу мені қапты ма деп, мен де қабайын ба деген мәселенің барлығы ары жағынан илану секілді болып тұрады. Абай қалай болғанда бір қияс кеткен жерін түсінді ма деп өзім іштей ойлаймын. Сіз жалпы осыған не дейсіз? Бұл тылсым сұрақ, бірақ әрине иә, ана бата бермей үш рет барып, үшіншісінде барып бата алып келуі, оның өзінен жартылай бата алуы Құнанбайдың. Иә, тоғыз ұрпағың толғанша түңлігің ашылмасын дейді. Сонда 8-ші ұрпағы қазір Данияр екен. Осы 9 ұрпаққа толмағаны Абайдың жеке бір үлкен шаңырақ болып ашылып, бір сара жол ашылатын уақыт осы 9-ші ұрпағына байланысты ма екен деп ойлаймын. Неге олай деп бата береді? Неге ашылмасын дейді? Бөжей анау кім? Кеңгірбай өз балаларын күтіп жатады ғой. Негізі бата дегенді бар бала деген.
Biz ana отурып, батарея кимизби, дурс айтасыз. Барып, арнайы кадимги барып алу керек екен. Ол фольклордун баарында бала жетектеген ана жүрөт болбой? Ана жүрөт, ия, баталайык деп барасыз. Сонда ана биринчи келгенде бата бермейт. Экинчи рет бир токусун союп алып тагы барат, бата бермейт. Үчүнчүсү барганда зере жылайт. Менин биятам үч келдим, үч келгенде бата бермеди деп. Сонда Кеңгірбай бибидің бәйбішесі биге сұрақ қояды. Келініңіз үш келді, үшеуінде де бата бермедіңіз, оның сыры неде дейді. Сосын кейін айтады, жан-жағыңа барып, қарап, далаға шығып, қарап келші, ешкім келіп, келе жатқан ешкім көрінбей ме деп. Сосын бәйбішесі шығып, барып, далаға шығып, жан-жағына қарап келеді, жоқ, көрінбей ешкім. Ендеше деп әлгі бәйбішесінің айтқан несіне қарай, назына қарай, уәжіне қарай бата береді, тоғыз ұрпағың толғанша түңілің ашылмасын деп. Сосын кейін зере жылайды, теріс бата алдым. Дұрыс бата алмадым деп жылап кетеді. Сонда бәйбішесі тағы да биге сұрақ қояды. Бұлай бата беруіңнің сыры неде деп. Сонда бәйбішесін тағы да жұмсайды. Барып сыртқа шығып қарап келші, аналардың артынан ештеме кетіп бара жатқан жоқ екен. Сонда сыртқа шығып қарап артынан қараңдаған екі нәрсе кетіп бара жатыр. Ит пе құс па білмеймін. Қара көгілдір бірдеме кетіп бара жатыр артында деп. Сонда Кеңгірбай бәйбішесіне айтады ғой, менің төрт бөрім еді кием. Сол төрт бөрімнің екеуі аналардың артынан еріп кетті. Егер мен толып бата беретін болсам, төрт бөрімнің төртеуі де кетіп қалатын болса, менің ұрпағыма ештеме қалмайды дейді. Сонда ана Өскенбайдың билігі менен Құнанбайдың билігі ана екі бөріге байланысты болып тұрма деп мен өзім ойлаймын. Абайдың болыстықтан аса алмай, ел дауының қайшылығына түсіп қалу, заман қайшылығымен арпалысып кетуі осы теріс батаның ықпалы емес пе екен деп ойлаймын. Өйткені екі бөрі ғана кетіп қалып тұр. Сонда Өскенбайдың танымдығының кереметі, қалай бата берді дегенде осылай бата берді, теріс бата алдым деп зере айтады ғой. Қалай берді дегенде тоғыз ұрпағың толғанша түңілуің ашылмасын деп бата берді дегенде Өскенбай осы да жетеді бізге деп ақсарбас сойып бүкіл ауылға сүйіншілеп, сонда сол жеткені осы Құнанбай менен Өскенбайдың билігі. Бұл үлкен дүние, бата деген өте үлкен дүние. Бұл бір тылсым. Иә. Өте қызық дүние, өте қызық дүние. Сол мінекей тоғыз ұрпағың толғанша деп отыр. Сегізінші ұрпағы Данияр, тоғызыншы ұрпақ болмайды. Біріншіден ана еріп кеткен екі бөрі Өскенбай мен Құнанбайға ғана жетіп тұр. Абай би болған жоқ. Абай болыстықтан аспады. 15-16 жыл болыс болды, өмірі қайшылыққа толы болды. Сосын жаңа Құнанбай туралы Құнанбайға бір несі кеткен жоқ па деп. Құнанбайдың заманы қайшылыққа толы заман болды. Ол қалай болғанда да Құнанбайдың баласы Абай. Абай болғаннан кейін Құнанбайға тісін батырып жүргендердің Абайға келіп әкесі туралы теріс пікір айтуы да мүмкін. Ал бірақ Құнанбай Абайға керемет әке болды. Оң солын танытып біз Құнанбайды Абай жолы романы ретінде ғана танимыз. Ал бірақ Құнанбай қарағылды қалжырған ана Яншкевичтің айтатын сөзі бар ғой. Радио сияқты екен, бір бастаған сөзін тыңдамай отыру мүмкін емес. Сондай шешен адамды мен қазақтың даласынан көрдім. Екі мықтына қол қойып алып сөйлеген дейді. Бейне бір аппарат дейді ғой. Аппарат сияқты тура тоқтамай кәдімгідей тура мәнерлеп ашық сөйлейді екен. Сосын Құнанбайдың айтқан мақал мәтелдері бар. Құнанбайдың серті. Құнанбай анандай сертті бұзбай өзінің ер азаматтық жолын ұстанған адамнан соның алдын көрген анандай адамдардың шықпауы мүмкін емес. Әгі Сеңгірбайға берген серті болады ғой. Күресетін. Күресіп Сеңгірбай жеңіліп қалғанда айтпайық екеумізді бір бірімізге дейді. Сеңгірбай Құнанбайдан үлкен екен. Шапаны менен атын Сеңгірбайға береді екеуміздің арамыздағы, бұл жайды ешкім білмесін деп. Шыңғыстаудың бір бөктеріне барып екеуі күш сынасады. Уақыт келгенде Сеңгірбай дүниеден озады. Дүниеден озғаннан кейін ауылдастарына қызық қой енді Құнанбайдан сұрайды ғой, сол жолы кім жеңеді деп. Сонда Құнанбай айтады ғой, Сеңгірбай дүниеден өтті екен деп серті. Бұл жерде серт туралы мәселе. Сонда Абайдың алдын көрген шәкірттердің жаңағы әділдігі, бір сөзде тұруы, сосын Шәкәрімнің мынандай шеберлігінің барлығының ашылуына Абайдың ықпалы өте зор болды. Өйткені Абай қолынан іс келетін адамдардың барлығын өзінің ауылына жинап, алдын көрген шәкірттер бүкіл ауылына үйретеді екен. Біз Абайды тек тоғызқұмалақшы дейміз, ақынның аудармашы дейміз, ал Абай өнердің кез келген түрін жақсы көрген. Және кез келген түрін насихаттай білген. Тіпті ана зергерлік бұйымдардың өзін қалай жасау, ер тоқымды қалай жасау керек. Анау бүркіт баптаушылар, осылардың барлығын Абай маңайына жинап, тіпті ертегіші Баймағамбет туралы.
Сонтан да Абай тек бір қырынан ғана қарамаған, ол жан-жақты болған. Ал Құнанбайға кейгезде бір өзінің перзенттік назы болатын болса, ол да заман ағым әгі садақтың оғы, аттың жалы түйенің қом. Ана билердің Абайға айтатыны бар ғой, осы үшін бақты шеш. Абайды бір көрсем деп жүрдім деген Шәкі бидің айтатыны бар ғой. Сонда Абай орнынан тұрып шығып кетті дейді. Абайдың айналасындағылар айтыпты. Абай ай, біз сен жауап береді екен деп жүрдік. Айтпай үндемей тұрып кеткен не? Деп сөйдегенде сонда Абай айтады ғой. Бұл үш сұрақтың жауабын болашақ береді, болашақ береді дейді. Осы жаңағы аттың жалы түйенің қомы садақтың ұшының үшеуінде де әулет тұр ғой. Біздің әулет туралы деген жұмбақ екен деген сөз ғой. Қалай болған? Мәселе болуы бек мүмкін. Иә, мен ойлаймын да шіркін-ай, қазақтың керемет байырғы қызылқұнар танымын коммунистік жүйе бытырлатып үзді 1930. Шәкәрім тілімен айтсақ затшылдық. Көзді байлады, адастырып айлады, жан билемей, тән билеп, ақылдың соры қайнады. Одан кейін келді де енді бір есімізді жиған кезде міне уахабизм ба, осылай бір таным келді де және де тәлтіректеп тұрған таным тағы да тасталқан қылды. Мен бұл танымға ұмтылатыным соншалықты бата бермеуге қырсудың артында да ол көріп тұрған көкжиек бар. Иә. Үлкен көкжиек бар. Себебі сол естімей ақ қоюға тиісті ақпарат бар. Ал және сіз айтып отырған дүниеңіз ал берген ақ екен енді артын байқасты. Бағдарлашы артында екі нәрсе кетіп бара ма қараң-құраң. Бұл да біз жете алмайған, бізге бір нәсіп қылмаған бір өре менің түсінігімде. Әрине, бізге осыны құртты ғой. Осыны құртты. Сондықтан тағы да айтайын, дүние мәтінінен де тысқары біз мына әріптік тұрғыдан емес, бір басқа да түсінетін, біз Шәкәрім текстінен болсын, Абай текстінен болсын, басқа да бір енді бір ұйыған санамен ба, түспен ба, тылсыммен ба алынатын білімнің менше көздері бар. Әрине. Біздің көзіміз сол жеріне келгенде жабылып тұр ма? Мен осы қанша харекет жасап көрдім, бірақ бұны мен аша алмадым осы текстті. Көкірек көзіңмен қарап отырған соң. Бұл әріптік өлшем емес. Бұған керек біз осы оқуға дейін жинаған дүниеміздің жетпейтіні. Және енді ғылымның ең бір дүниесі сол, ол қиянатпен обал тұру керек қой. Иә. Кез келген сәтте қиянатқа барсаңыз, обалға барсаңыз, онда ол жақсы болмайды, өзіңізді оңдырмайды. Сондықтан бұған жаңағы былай еді, былай еді деп айта салуға келмейді. Себебі тұп-тұнық текстің мәнін көре алмағандықтан мен бұны аша алмадым. Бірақ көкірегімде әлі жүрген дүние, шіркін-ай, осы арқылы бұл нені бағдарлады, нені айтқысы келді, неге бүйтті, әйтпесе енді қоғадай қаулаған тұқым еді ғой. Мысалы бір көзге назар адам қалмай қалғанда адам қайран қалатын шаруалар ғой. Қайрасаңыз қандай әулет, қандай мысалы таңғаласыз. Енді мынау келіп бір кереметтей әңгіме болды ғой деп ойлаймын апай. Бір домбыраның бос тартып бір домбыра салған кезде осындай бір үн шығып жүрді ғой. Иә. Сонда бір қоңырқай, шынайы, өте бір келелі әңгіме болды деп ойлаймын. Әңгіменің басы да аяғы да бұл емес деп есептеймін. Тағы да осы жерден табылып Абай хақында да оның рухани шәкірттер хақында да сіз әлі сөйлейсіз ғой деп есептеймін. Мынау келіп пікір білдіргеніңізге, тілегімізді тағы да айтайын, қабыл алғаныңызға көп-көп рахметімді айтамын. Расында да қазақ деген ел бар да, оның руханияты бар да, қала берді әлем, қала берді қазақ бар да, менің түсінігімде Шәкәрім бар. Шәкәрім сөзі, Шәкәрім идеясы ақырғы қазақ дүниеден жан тәсілім еткенде, соның денесімен бірге Шәкәрімнің идеясы сойды деп ойлаймын. Құрметті көрермен қауым, келесі кездескенше есендік болсын. Аман болыңыздар. Рахмет сізге. Рахмет.